Құрметті қонақтар, қадірлі зиялы қауым, ардақты ағайын. Биыл неке мемлекеттік рәміздердің 30 жыл толуына арналған бірқатар шаралар өтіп жатыр. Неке осы биыл мемлекеттік елтаңбаның авторы біздің жерлесіміз, бірінші дәрежелі барыс орденінің иегері, құрмет орденінің иегері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Жаңақорған ауданының құрметті азаматы Жандарбек Мәлібеков бүгін өзінің туған топырағы Жаңақорған ауданында. Мінекей бүгін мерейтой иесінің құрметіне арналған спектакльді өздеріңіз тамашаладыңыздар. Енді шарамызды ары қарай Жандарбек Мәлібековтің 80 жасқа толу құрметіне арналған тағылы мол тұлғатты салтанатты жиынмен жалғастырғалы отырмыз. Салтанатты жиынға қош келдіңіздер. Жандарбек Мәлібековтің 80 жасқа толуына орай өткелі отырған салтанатты жиынға Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, жазушы драматург Жолтай Әлмашұлы, техника ғылымдарының докторы, профессор Темірхан Әнапияұлы Толқынбаев, Астанадағы Гумилев атындағы Евразия мемлекеттік ұлттық университетінің факультет деканы. Сонымен бірге облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Дүйсенбаев Серік Әбішұлы. Басқа да құрметті қонақтарымыз бен ауданымыздың аға буын ардагерлері, ел ағалары мен зиялы қауым өкілдері қатысып отыр. Елтаңба мемлекеттің басты рәміздерінің бірі, мемлекеттің мәдени және тарихи дәстүрін бейнелейтін символдық мәні бар үйлесімді пішіндер мен заттардың мирастық ерекше белгілерін қамтыған мемлекеттік елтаңбамыздың авторы Жандарбек Мәлібековын бүгін арнайы облыс әкімі мерейтойымен құттықтап, арнайы құттықтауын жолдап отыр. Осы Қызылорда облысының әкімі Гүлшара Наушағыз Әбдіқалықованың құттықтау хатын барлық жылы лебіздері жазылған, осы тапсыруға рұқсат етіңіздер салтанат жиын алдында. Құрметті қауым, бүгінгі салтанат жиынының алғашқы сөзі Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстанның мәдениет қайраткері, жазушы драматург Жолтай Әлмашұлына беріледі. Ассаламу алейкум, қадірлі жерлестер, асыл ниетті ағайын, әлеуеті биік әлеумет. Ұлттық рәміздер, өздеріңіз білесіздер, біздің желбіреген көк туымыз, әнұранымыз және елтаңбамыз. Сол елтаңбаны салуға үлкен үлес қосқан бүкіл Қазақстан бойынша және Қазақстаннан тыс жерлерден келіп түскен 293 еңбектің ортасынан оза шауып бәйгі алған елдің, жұрттың, халықтың ықыласына бөленген, сол арқылы бас жүлден жеңіп алған жобаның авторы осы біздің жерлесіміз осы Жаңақорған топырағында туып өскен, Ташкент қаласында архитектура құрылыс институтында оқыған жерлесіміз Жандарбек Мәлібекұлы. Ол алдарыңызда қатысып отыр. Біз Астанада тұрып жатырмыз қазір. Астанадағы Евразия ұлттық университетінің профессоры қазір, сондағы факультеттің деканы, ғылым докторы, профессор жаңа таныстырып жатыр ғой, Темірхан Толқынбаев бауырымыз үшеуміз. Сол Астанадан осы жәкеңнің шашбауын көтеріп келдік бір жағы, екінші жағы сіздермен жүздесейін дедік. Енді біздің ұлттық рәміздеріміз туралы не айтуға болады? Бұл халықтық біздің айбатымыз, айбарымыз. Әнұранды айтқанда толқымайтын қазақ жоқ. Орнымыздан тұрып қолымызды кеудемізге қойып тыңдаймыз. Көк туымыз желбіреген кезде ол енді біздің қанымызды ойнататын, қанымызды тастатын, жанымызға бір сонша бір қосымша қуат беретін сондай бір қуатты көк ту ғой. Оны енді қалай айтсақ та оны тіпті стилмен жеткізіп айту қиын. Көк ту желбіреген кезде кез келген мен өзім қазақпын, қазақ елінің ұланымын, қазақтың патриотымын деп есептейтін әрбір қазақ, әрбір қазақ жасы ол салқын қабылдауы еш мүмкін емес қой деп ойлаймын.
Ал енді елтаңба өздеріңіз білесіздер, қайсы бір біздің ресми мекемелер болсын, қайсы бір біздің мемлекеттік мекемелеріміздің анау қақ маңдайында сол ілулі тұрады. Өйткені ол біздің айбатымыз. Сол елтаңба арқылы біз өзіміздің қазақтық қалпымызды танимыз. Елтаңбаның ішінде бәрі бар. Анау төбедегі ортада тұрған шаңырақтан бастап, мына жанындағы мүйізді жылқылар баяғы ерте аңызда айтылған. Ondan кейін анау шаңырақтан тарайтын уқтар, ondan кейін керегесі, тавалдырғы, босағасы, мүйізді қошқар деген сияқты қаншама не элементтер соның ішінен орын тапқан. Оны қазір соңғы жақта осы кешіміздің соңғы жағында Жандарбек Мырза Мәлібекұлы өзі тағы да сіздерге айта кетер, автордың аузынан естігендеріңіз дұрыс болар. Біздің арман, біздің ой мынау болды. Осы 80 жылдық тойланып жатырған жерлесіміздің бір жағы мәртебесін көтеру, екінші жағынан мынау біздің ұлттық рәміздеріміздің 30 жылдығын қалай болғанда да бір көркем шығармамен, драмалық шығармамен бір атап өтсек деген ойдың соңында болғанбыз. Бұл өткен жылдың күзінде басталған біздің өзіміз бір шығармашылық арманымыз еді. Соның бір парасын жаңа сіздер тамашаладыңыздар. Соның ішінде айтып отырған оқиғамыз әрине енді кішкене көркем шығарма болсын, ойдан шығарылған, ойдан қосылған элементтер кіреді ғой. Бірақ негізінен алғанда осы жандар аға менен көбіне біз сырласып жүреміз ғой. Мен кішкентай күнімнен сол шаңырақ деген ұғым менің көңілімнің төрінде болды. Қазақ десе шаңырақты, шаңырақ десе қазақ деген көз алдыма елестетедім. Осы елтаңбаны салғанда ең бірінші мынау сұлбасын эскизін бастағанда бірінші ортаға шаңырақ қою керек қой деген арман болды. Соны салдым да және сол қалай да сол жерде қалса екен, сол орында тұрса екен. Егер шаңырағымыз төбемізде тұрса, біздің елтаңбамыздың биік төрінде тұрса, біздің елімізде еңсесі биік болады, мәртебесі жоғарылайды деген арман болды деп сондықтан да шығармамыздың атын шаңырақ арман дедік. Ол шаңырақ арман осы біздің жақынның арманы, ол қазақтың арманы, еліміздің, жұртымыздың, ұлтымыздың арманы. Шаңырақ шынында да қасиетті ұғым ғой, білесіздер. Сол шаңырақтан бүкіл қазақ тараған, бүкіл түркі халық тараған. Шаңырақты қастерлемейтін, қадірлемейтін түркі әлемі жоқ. Ал енді сол шаңырақты сыналып, мына біздің елтаңбамыздың ішіне әдемілеп кіргізуі, кіргізгенде де жай бір қырынан, оңынан, солынан болмаса несі емес, дәл елтаңбаның дәл ортасында ойып тұрып орын алып, елтаңбаның негізгі бөлігін, егер біз оларды бір 4-5 бөлікке бөлетін болсақ, соның негізгі бөлігін алып тұрған ол шаңырақ. Шаңырағымыз аман болсын. Сіздерге мынау келіп отырған баршаңызға қанша азаматтарды көріп отырмын, ағаларымыз отыр, апаларымыз отыр, қатарларымыз отыр, енді қарындастарымыз келіп отыр деген сияқты. Мынау бүгінгі кешіміз жақсы өтсін. Осы біздің ойымызды, осы идеямызды қолдап, өзі инициатива білдіріп басшылық жасаған мына ауданның басшысы, қазіргі басшыларыңыз Руслан Рүстемұлына шын жүректен алғысымды айтқым келеді. Өйткені біз енді ойымыз болған, бұл енді ертең 30 күні Астанада ұлттық Еуразия университетінде бұл кеш жалғасады, халықаралық деңгейде конференция болады. Ол жөнінде қазір сол университеттің профессоры ол кісі тігісін жатқызып негіздеп айтып өтер. Соның алдында қанша дегенмен туған жерде өзінің кіші отан дейміз ғой, кіші отанда осы іс-шара басталса деген арман болған. Сол арманымыздың біз мінекей бүгін куәсі болып отырмыз. Жәке, мынау елге келген қадамыңыз құтты болсын, 80 жасыңыз құтты болсын, аман болыңыз, халқымыз аман, еліміз тыныш болсын, күндеріңіз жарқын болсын, жақсы күнде жолдайға ағайын. Рахмет. Рахмет зерделі әңгімеңізге жолдай әлмашұлы аға. Келесі құттықтау сөз облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Дүйсебаев Серік Әбішұлына беріледі. Қайырлы күн, қадірлі бүгінгі кездесуге жиналған көпшілік қауым, сыр елінің атпал азаматы, сыр елінің мақтанышы, біздің Жандарбек ағамыздың 80 жасқа толуы, оның үстіне осы жасқа орай кеше мемлекет басшысының қолынан арнайы бірінші дәрежелі барыс орденінің кеудесіне тағуы, ол сыр елі халқы үшін, оның ішінде сыр елінің ардагерлері үшін үлкен қуаныш. Сондықтан осы қуаныш күндеріңізбен баршаңызды құттықтаймын. Жандарбек ағамызға ғұмырлы болсын деп тілек айтқым келеді.